Тікелей эфирде жаңалықтар, армысыздар, студияда Нөрбек Жәлел. Елімізде кәсіпкерлікті мемлекеттік бақылау функциялары шамамен 30%-ға қысқарады. Сондай-ақ табиғи монополиялар мен квазимемлекеттік сектор тарапынан көрсетілетін қызметтер реттеледі. Ал заң бұзушылықты болдырмау үшін оның алдын алатын профилактикалық бақылау институтына баса мән берілмек. Бүгін елбасы осындай бірқатар жаңашылдықтарды қамтитын кәсіпкерлік қызметті жетілдіруге бағытталған заңға жария түрде қол қойды. Құрметті отандастар, бүгін мен кәсіпкерлік қызметті реттеуді жетілдіруге бағытталған заңға қол қоямын. Осындай ашық түрде қол қоюдың себебі бұл құжат өте маңызды деп есептеймін. Әсіресе кәсіпкерлерге, халыққа кеңінен түсіндіруіміз керек, кәсіпкерлер заңның мән мағынасын білу керек. Шағын және орта бизнесті дамыту елімізде өркендеуді маңызды талаптарының бірі. Сондықтан мен тәуелсіздіктің бірінші күнінен бастап бұл мәселені қолға алып, ылғи реттеп келемін. Кәсіпкерлікпен айналысуға қолайлы жағдай жасау үшін жүйелі жұмыс жүргізіп келгенімізді білесіздер. Бизнес пен билік арасында серіктестік қатынастар орнату маңызды міндет болып саналады. Сол арқылы кәсіпкер қауымының мемлекетке деген сенімі арта түсетін болады. Сондықтан Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне кәсіпкерлік қызметті реттеуді жетілдіру мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заңды парламент қабылдады. Енді мен бүгін соған қол қоямын. Бұл бизнесті дамыту, жағдай жасау жолында жасалған тағы бір үлкен қадам болып саналады. Бұл құжат бизнес саласын түбегейлі жақсарту керек. Менің тапсырмамды орындау мақсатымен қабылданып отыр. Заң мемлекеттік органдардың қадағалау функциясын қысқарту арқылы бизнес өкілдерінің еркін жұмыс істеуіне жол ашады. Біз алдағы уақытта кәсіпкерлікті өркендету үшін қолайлы жағдай қалыптастыра береміз ары қарай. Бизнес қоғамдастығы елімізді өркендетуге халықтың әл-ауқатын арттыруға белсенді атсалысады деп сенемін. Жақында қабылданған 5 әлеуметтік бағдарлама менің жариялаған, оны орындау мәселесі жөнінде бизнеске тағы да үлкен жол ашылайын деп отырмын. Соның алдында заңнамаларға өзгерістер енгізіп, толықтырулар енгізіп, тағы да жақсы жағдай жасағалы отырмыз. Уважаемые соотечественники, за годы независимости мы работали над тем, чтобы создать прочные институциональные основы рыночной экономики, куда мы сейчас перешли. Частное предпринимательство стали ключевыми факторами экономического развития, роста, благосостояния страны. Ярким символом успешности, эффективности наших реформ, как видите, является Астана, где наш бизнес очень хорошо поработал. 20-летний юбилей столицы отмечает весь Казахстан. Это наш большой общий успех. Новым шагом системной поддержки бизнеса станет подписываемый мной сегодня закон. Парламент его принял. Он называется «О внесении изменений и дополнений в некоторые законодательные акты Республики Казахстан по вопросам совершенствования регулирования предпринимательской деятельности». Он такой длинный, но он имеет очень большую значимость и суть. Главная цель вносимых изменений – это либерализация дальнейшего законодательства в сфере регулирования бизнеса. Законом предусматривается сокращение государственных контрольных функций в целом на 30%. Важная роль отводится Институту профилактического контроля, который будет предупреждать правонарушения. Упорядочиваются услуги естественных монополий, квазигосударственного сектора. Предусматриваются меры по фронтальному снижению издержек бизнеса. Исключаются нормы, препятствующие конкурентоспособности. Всего законом вносится порядка 1000 поправок, 14 кодексов и 109 законов. Вот такая огромная работа проделана по работе над проектом этого закона. Логика всех этих преобразований полностью соответствует главному нашему стратегическому курсу – создать максимально благоприятные условия для развития и малого, и среднего бизнеса. Сегодня крайне важно открыть все возможные шлюзы для усиления деловой активности и вовлечения в предпринимательство широкого круга людей.
Такими масштабными мерами мы тоже формируем условия для укрепления глобальной конкурентоспособности отечественного бизнеса. Основа сильного государства составляет динамично развивающаяся экономика и мощный предпринимательский класс. Главная созидательная сила общества, об этом я говорю постоянно. Только эффективное партнерство между государством и бизнесом откроет перед Казахстаном реальную перспективу вхождения в число 30 самых развитых стран мира. Это наша цель. Уверен, принятие закона станет новым серьезным стимулом для усиления предпринимательской деятельности в стране на благо процветания всего нашего народа. И хорошо, что он принимается в момент, когда мы осуществляем 5 социальных инициатив, о чем я говорил. Сейчас разворачивается строительство ипотечного жилья для малообеспеченных, начнутся строительство общежития для студентов, обеспечивается увеличение микрокредитов и так далее. Все это огромная возможность для бизнеса, в том числе и приватизация объектов разгосударствления. Поэтому я еще раз призываю всех казахстанцев заняться делом. Сегодня кто работает, он сможет и получить ипотечное жилье, и обучиться в университетах, и увеличивать благополучие своих семей, своей жизни. В условиях Казахстана кто работает, тот не может плохо жить. Во-первых, безработицы не может быть, потому что у нас не хватает. Вопрос не в том, что работу дать, вопрос сегодня профессии. Сегодня все ищут профессионалов, умеющих свою работу. Плюс то, что мы второй год уже осуществляем программу «Первую профессию для всех молодых людей», этим надо пользоваться. То есть сегодня нужен человек, который имеет профессию, умеет работать, а не вообще пристроиться и считать, что он имеет работу. Поэтому я прошу всех присутствующих здесь руководство правительства, моих помощников и Атамекен взяться за это дело, разъяснить, особенно с бизнес-сообществом во всех областях, и пользоваться своими правами на благо собственного бизнеса и на благо нашей страны. Желаю успеха. Подписываю документ. Нурсултан Назарбаев жалпы алғанда 14 кодекс пен 109 заңға шамамен 1000-ға жуық өзгеріс енгізілгенін атап өтті. Бұл бизнесті дамыту үшін мейлінше қолайлы жағдай қалыптастыру жөніндегі мемлекеттің басты стратегиялық бағытына толық сай келеді. Осылай деген елбасы қазіргі уақытта іскерлік белсенділікті күшейту және жұртшылықты кәсіпкерлікпен айналысуға тарту үшін барлық мүмкіндікті пайдалану аса маңызды екеніне мән берді. Многие бизнесмены знают и жалуются на то, что... Көптеген кәсіпкерлер табиғи монополия мен квазимемлекеттік сектор субъектілері бизнеске белгіленген салықтан көп алым салады деп шағымданады. Бұл жүйеге қосу, тасымал сынды қызметтерге қатысты. Себебі бұл қызмет түрлері реттелмеген. Ал қабылданған заң жобасында барлығы көрсетіледі. Табиғи монополия субъектілері қандай құжат талап етуі керек, ол да белгіленген. Сондай-ақ заңға Дүниежүзілік банктің Doing Business рейтингіндегі еліміздің позициясын жақсартуға бағытталған өзгерістер енгізілді. Бүгінгі заңда айта кетсек, бұл елбасының тікелей тапсырмен жасалған заңға өзгерістер болды. Ол бес тарапты қамтиды. Ең бастысы бірінші ол бүкіл кәсіпкерлікке қатысты мына тексеру саласына қатысты. Тексеру саласындағы 30-ға пайызға түрі тексерудің түрлері қысқарады, 1000-ға жуық тексеретін адамдардың штаты қысқарады және кәсіпкерлер көрсететін қысым 50%-ға дейін төмендетіледі деп күтіп отыр. Бұл әрине кәсіпкерлікте отандық кәсіпкердің дамуына үлкен ықпал жасайды. Тағы бір саланы айта кетсек, кәсіпкерлердің табиғи монополияда компанияларға қарым-қатынастарының арасын реттелетін болып отыр. Ол мына инфрақұрылымға қосылу саясаты, солардың тарифіне байланысты, сондықтан бұл да көптеген шағын орта бизнесті ойландырып жүрген мәселе болатын, сондықтан бұл салада да реттеу жұмыс жасалып, кәсіпкерлікке жеңілдіктер беретін болады. Елбасы қол қойған жаңа заңдағы өзгерістердің бір қатары кәсіпкерліктегі бақылау және қадағалау саясатына қатысты. Құжатқа сәйкес бизнес нысандарын тексерудің мерзімі бұдан бұлай қысқарады. Айталық, бүгінге дейін қолданылған заңда құзырлы органдар кәсіпкерлік мекемелерін бір ай бойы тексерген болса, енді ол 15 күнге дейін азайтылып отыр. Сондай-ақ жоспардан тыс тексеруде 30 күннен 10 күнге кеміді. Тағы бір жаңалық, ақпараттық анықтамалық талаптар, яғни қағаз жүзіндегі есептер 30%-ға дейін қысқарып автоматтандырылады.
Жалпы айтқанда, бизнесмендердің алдағы уақытта тиімді жұмыс істеу үшін барынша қолайлы жағдай жасалады. Мұны да дәйектей түсейік, осы кезге дейін кәсіпкерлік нысандарында құқық бұзушылық анықталса, қожайыны бірден жауапкершілікке тартылатын. Енді олай емес, жаңа заңда профилактикалық жұмыстарға басымдық берілген. Яғни талаптар бұзылмас үшін алдын алу шаралары жүргізіліп, тиісті нұсқама берілетін болады. Бірақ мұндай жеңілдіктер бизнес өкілдерін бақылаудан түбегейлі босатады деген сөз емес. Негізгі профилактикалық бақылаудың саясаты мүлдем кәсіпкерлерді тексерістен босату емес. Оның саясаты құқық бұзушылықты анықтап, осы анықтаған кезде оны бірден жазалау емес, шегелеп тастау емес. Егер осы бұл құқық бұзушылық өрескел болса, ол нұсқамасын беріп, жою жолдарын түсіндіріп, нақты мерзімді беріп, 10 күннен кем емес мерзімді беріп, егер осы құқық бұзушылық жойылмаса, бақылаудан тыс тексеріспен келіп, екінші ретте оны жазалау мүмкіндігі бар. Ресейдің Санкт-Петербург қаласында халықаралық Санкт-Петербург экономикалық форум өтіп жатыр. Оның биылғы тақырыбы Атлантикадан бастап тынық мұхитқа дейін сенім кеңістігін құру. Орыс Давосы деп аталып кеткен бұл форумның бағыты астаналық экономикалық форуммен үндес. Бұл жиында да жаһандық экономика түйткілдері, ғылым мен технология және экономика салаларын сандық жүйеге көшіру мәселелері талқыланды. Форумға Қазақстанның вице-премьер-министрі Асқар Мамин қатысты. Ол Қазақстанның сандық жүйеге көшуі туралы сөз сөйледі. Айта кетейік, осы форум аясында Ресей президенті Владимир Путин, Франция мемлекетінің басшысы Эммануэль Макрон мен Жапония премьер-министрі Синдзо Абэнің қатысуымен пленарлық сессия өтеді. Қазақстан экономикасының негізгі салаларының бірі уран өндіру саласында еңбек өнімділігі 10%-ға өсті. Бұл нәтижеге біз бір жыл ішінде қол жеткіздік. Сандық экономика жобалары Қазақстан экономикасының барлық саласында таралып жатыр. Осының арқасында еңбек өнімділігі мен Қазақстан экономикасының бәсекеге қабілеттілігі артып келеді. Қазақстан сапалы қызмет көрсету деңгейіне жетті. Соның ішінде көлік саласы бар. Біз Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың көлік дәлізін құру жөндігі бастамасын зерттеп-зерделедік. Еуропаның қаржы институттары бұл идеяға қызығушылық танытып отыр. Біз мұндай жобаларды қаржыландыруға қалай атсалыса алатынымызды қарастырып жатырмыз. Қазақстан Ресейден БУК М2Э зениттік зымыран кешенінің бір дивизионын сатып алды. Сондай-ақ қазір тағы бір кешенді сатып алудың мүмкіндіктері қарастырылып жатыр. Бұл туралы Кадекс 2018 көрмесі аясында өткен жиындардың бірінде белгілі болды. Көрменің екінші күніндегі өзге де жаңалықтар жайлы әріптесім Нұршапағат Несіпбаев баяндайды. Кадекс 2018 көрмесіне 40-тан астам елдің делегациясы келді десек, оның 28-і өздерімен бірге қару жарағымен әскери техникасында ала келіпті. Жалпы көрмеге 300-ден астам кәсіпорынның өнімдері қойылды. Олардың арасында ұшақ, тікұшақ және көліктің сан түрі бар. Сондай-ақ келушілер қорғаныс өнеркәсіп кешені және ғарыш саласындағы соңғы жетістіктермен де танысты. Көрменің екінші күнінде компаниялар өз техникалардың мүмкіндіктерін көпшілікке паш етті. Келушілер 124 құрлықтық және 18 әуе техникасын іс жүзінде байқады. Көрме алаңында 11 павильон жұмыс істейді. Оның үшеуі жеке сипатта. Олар Түркия, Қытай және Ресейге тиесілі. Әсіресе соңғысындағы әскери техника шетелдік мамандар мен қонақтардың қызығушылығына ие болды. Мәселен, Су-25 ұшағының мына кішірейтілген нұсқасын басқарып көруге қару ұстаған әскерилер де қатардағы азаматтар да талпынды. Кадекс 2018 тек техникасын асатын шарағаны емес. Сондай-ақ алыс-берісті арттыратын алаңға айналды. Мәселен, Қазақстан көрменің алғашқы екі күнінде әскери техникаға қатысты 10-нан астам келісімшарт жасасты. Алдағы уақытта еліміздің қарулы күштері ресейлік ұшақтармен және тік ұшақтармен толығады. Ресей бізге тұрақты түрде ұшақтар жеткізіп тұрады. Мәселен, жақында 8 су әскери ұшағын сатып алу туралы келісім жатқа қол қойдық. Ал Франциямен ұшқыштармен байланысуға мүмкіндік беретін арнай құрылғы бойынша келісімге келдік. Сондай-ақ әскери техника бойынша өзге де мемлекеттермен келіссөздер жүргізіп жатырмыз. Әзірге көрме аумағына кіруге бұқаралық ақпарат құралдары мен шетелдік мамандарға ғана рұқсат етілген. Ал астаналықтар мен қала қонақтары техниканың сан алуан түрін ертеңнен бастап тамашалай алады. Нұршапағат Несіпбаев, Әділғазы Төлеміс, Хабар 24, Астанадан.
Келешекте ауараймен климаттағы өзгерістер әлемдегі басты түйткілді мәселеге айналмақ. Өйткені жылдан жылға жер бетіндегі экологиялық ахуал нашарлап, техногендік апат салдары артып барады. Бұл Алматыда өтіп жатқан Еуразиялық медиафорумда сөз алған халықаралық сарапшылардың пікірі. Сондықтан қоршаған ортаның қауіпсіздігі қаншалықты маңызды екені жөнінде қоғамдық сана қалыптастыруда бұқаралық ақпарат құралдарында артылар міндет орасан. Бұдан бөлек, бүгін күндізгі сессияда кәсіби журналистика мен блогосфера арасындағы айырмашылық жөнінде қызу пікірталас өрбіді. 15-ші медиафорумның қорытынды күнінен тілшіміз Алмас Сәдуақастың репортажы. Өткен ғасырда ғылыми-техникалық прогресс табиғатқа орасан зор нұқсан келтірді. Еуроодақтың мәліметіне сәйкес, әр адам жылына табиғатқа 5 тонна зиянды қалдық таратады. Ауаға көмір қышқыл газының көп таралуы, ең алдымен адамзаттың мұнай мен көмір өнімдерін үнемі пайдаланумен байланысты. Мысалы, тек Қазақстанда ғана 87 миллион тонна мұнай электр энергиясын өндіруге жұмсалады. Форумда сарапшылар әлемдік жасыл экономикаға ауысудың біркелкі формуласы қалыптаспағанын айтты. Яғни алпауыт елдер баламалы қуат көздеріне көшуге асықпайды. Ал дамушы елдердің экономикалық әрі қаржылық мүмкіндігі шектеулі. Көмір мен мұнайды алмастыратын баламалы қуат көздеріне түбегейлі көшудің экономикаға кері әсер етуі мүмкін екені даусыз. Өйткені ондай технологияларды енгізу қымбат болады. Дегенмен бұл әлемді көрдіз. Жасыл экономикаға ауысу үшін ұзақ уақыт кетеді. Форумда талқыланған және бір өзекті тақырып қазіргі медианың дамуы, дәстүрлі журналистика мен блогосфера арасындағы айырмашылық. Ақпараттық технология ғасырында әлеуметтік желілер басты ақпарат көзіне айналды. Бұл мүмкіндікті блогерлер деп аталатын қауым сәтті әрі тиімді пайдаланып келеді. Бірақ нақты дерек көзбен шынайы мәліметті жасыру салдары қоғамда түрлі ойлар мен әрқилы көзқарастың пайда болуына айрықша әсер етеді. Сондықтан әлемдік медиа сарапшылар әр ақпаратты қабылдар алдында рас өтірігін ажыратып алу керектігін айтты. Біздің ақпараттық технологияда жыл сайын емес, күн сайын өсіп баратыр. Сонымен бұның маңыздығы біздің қазақ халқына да өте керекті. Өйткені қазақ тілінде біздің интернет сайттар жетпейтін сияқты. Ал оған қарағанда орыс тіліндегі сайттар өте көп. Сондықтан біз өзіміздің қазақ сайттарымыздың көбейтуіміз керек. Біріншіден контенті болу керек. Екіншіден бар болған қазақстандық орыс тіліндегі сайттарды, оларды да кішкене қазақ халқының, Қазақстан мемлекетінің мүддесіне бағындыру керек. Сонымен қатар форумда бүгінгі күнгі мәдени әрі рухани құндылықтар мәселесі сөз болды. Батыс пен шығыс өркениеті арасындағы айырмашылық, діни ұғым мен ұлттық сана, ар-ождан тұрғысынан қабылданар шешімдер қоғамға қалай әсер ететіні айтылды. Сонымен бүгін 500-ге жуық делегат қатысқан Еуразиялық медиа форум жұмысын аяқтады. Қорытынды сөз форум ұйымдастыру комитетінің төрайымы Дариға Назарбаеваға берілді. Біз әлемдегі қоғамдық даму үрдісіне әсер ететін белгі бір ұстанымдар мен ұғымдар, этика мен күрделі шешімдер туралы көп айттық. Менің ойымша бұл жерде пікірталас маңызды емес, ең бастысы солардан түйген ой маңызды деп есептеймін. Бұл ретте осы 15-ші Еуразиялық медиафорум қазіргі әлемге ондағы бұқаралық ақпарат құралдарының алар орнына жаңаша қарау керектігін көрсетті. 15-ші Еуразиялық медиафорумда көтерілген тақырыптар адамзатқа ортақ. Сондықтан бұл халықаралық жиынның әлемдік медиа кеңістіктегі ашық пікірталас алаңына айналғанын атап өткен жөн дейді сарапшылар. Алмас Садуақас, Мұхит Құдықбаев, Хабар 24, Алматы. Мемлекеттік хатшының төрағалығымен шетелде кадрлар даярлау жөніндегі республикалық комиссияның отырысы өтті. Жиында Гүлшар Әбдіқалықова елбасының биылғы жолдауында адами капиталды дамыту мәселелеріне ерекше көңіл бөлінгенін атап өтті. Ал алға қойған мақсаттарды жүзеге асыруда болашақ халықаралық стипендиясын сапалы іске асыруға қатысты зор жауапкершілік жүктеліп отырғандығын да тілге тиек етті. Комиссия шешімімен магистратура мен докторантураны оқуға әлемнің жетекші ғылыми және өндірістік орталықтарында тағылымдамадан өтуге 67 үміткерге стипендия тағайындалды. Отырыс қорытындысы бойынша мемлекеттік хатшы болашақ стипендиясын іске асыруды одан әрі жалғастыру жөнінде айтып өтті. Ардақты көрермендер, осы уақытта келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм. Өзгеде жаңалықтарды 24.кз сайтынан табаласыздар. Эфирде амандықта қайта жүздескенше. Сау болыңыздар.